Саламатсыздар ма, құрметті мұғалімдер. Тараз қаласы физика-математикалық бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебі. Тарих пәні мұғалімі Дидарбекова Айгүл Ержанқызы. Онлайн-семинар тақырыбы Қазақстанның ұлттық құндылықтары тақырыбы бойынша критериалды бағалау. Критериалды бағалау дегеніміз бұл білім берудің мақсаты мен мазмұнына негізделген оқушының оқу танымдық құзырлығы қалыптастыруда алдын ала белгіленген жетістіктермен салыстыру үрдісі. Критериалды бағалау екі бөлімге бөлінеді, ол қалыптастырушы бағалау және жиынтық бағалау. Қалыптастырушы бағалау дегеніміз оқыту үшін бағалау мақсатында жасалатын қадамдарды анықтау үшін ағымдағы жағдай туралы мәліметтер алуға қолданылады. Жиынтық бағалау өтілген кезең бойынша зерделенген материал мөлшерін анықтауға қолданылады. Қалыптастырушы бағалау өз оқуларында қалай алға жылжығанын, қай жерге жылжу керектігін және оны қалайша ең жақсы жолмен орындау керектігі шешу үшін оқушылар мен мұғалімдердің мәліметтерді іздеу және түсіндіру үдерісі. Критериалды бағалауды енгізудің мақсаты мектепте оқыту сапасын жоғарылату, мектеп бітірушілердің білімін халықаралық стандартқа сәйкестендіру. Критериалды бағалаудың міндеттері. Сабақтың әр бөліктеріндегі әр оқушының дайындық деңгейін анықтауға, бағдарламаларға сәйкес оқу мақсаттарын орындау қабілеті, жеке оқушының даму жетістігін бақылауға, оқушының білім алу барысындағы қателіктері мен олқылықтарын айқындауға, әр түрлі жұмыс барысындағы алған өз бағасының әділдігіне көзін жеткізуге, оқу бағдарламасының тиімділігін саралауға, сабақ үдерісі мен білімнің меңгерілуі туралы оқушы мен мұғалім және ата-ана арасындағы кері байланысты қамтамасыз етуге бағытталған. Критериалды бағалаудың маңызы. Мұғалімдер үшін сапалы нәтижеге әкелетін критерийлер құрастыруға, өз іс-әрекетін саралап және болашаққа жоспарлай алатын мәліметтер алуға, оқушының сабақ берудің сапасын арттыруға, оқушының жеке ерекшеліктерін ескере отырып, оқытудың әр тұлғаға арналған ауқымын жоспарлауға, бағалаудың әртүрлі әдістерін пайдалануға, оқу бағдарламасын қол жетімді ету үшін ұсыныстар енгізуге. Оқушылар үшін танымдық қабілетті мен ойлау деңгейін арттыратын, оқытудың әртүрлі әдістерін пайдалануға, табысқа жетелейтін бағалау критерийлерін түсінуге, өзін және өзгелерді бағалау арқылы кері байланысқа түсуге, сыни ойлауға, еркін ойын айтуға, өзінің білімін көрсетуге. Енді ата-аналар үшін баласының білім сапасын дәлелдемелермен танысуға, оның оқуындағы табыстылықты бақылауға,
оқуына қолдау көрсету үшін бағыт алуына мүмкіндік туғызады. Критериалды бағалау жүйесінің тиімділігіне келетін болсақ, мұғалімдерге оқушының оқу жетістіктерін объективті түрде бағалауға мүмкіндік береді. Оқушыларға келер болсақ, оқу үдерісі барысында туындаған қиындықтарды түсінуге бағалауға мүмкіндік береді. Ата-аналар үшін оқушысының оқу жетістіктері бойынша объективті дәлелдермен қамтамасыз етіледі. Оқушылардың оқу жетістіктерін бағалауда бір қатар дағдылар қолданылады. Олар әрине білу, түсіну, қолдану, сыни ойлау, анализ, синтез, бағалау, зерттеу дағдылар, рефлексия, коммуникативті дағдылар, тілдік дағдылар, жеке жұмыс жасау дағдылары, топта жұмыс жасау дағдылары, мәліметті іздеу дағдылары, тәжірибелік дағдылар, шығармашылық дағдылар және IT технологияларды қолдану дағдылары. Осы дағдылардың барлығы сабақ барысында қолданылып, оқушылардың жетістіктерін бағалауға көмек беруде. Критериалды бағалау жүйесі. Осы критериалды бағалау жүйесінің басты ерекшелігі сабақтың бірінші кезеңінен бастап айқындауға болады. Мысалы, ой шақыру, миға шабу сабақтың бастапқы кезеңінде қолданылады. Күнделікті алған білімнің меңгеру деңгейін анықтайды. Негізгі бақылау жұмысына дейін білімін жүйелейді. Кездескен қиыншылықтарын қалыпқа келтіруге оқушыға мүмкіндік береді. Миға шабуылды айтар болатын болсақ, әр сабақтың басында алдына қойылар мақсат көрсетілер алдында бейне сурет, музыка, аудио материал қолдануға болады. Осы сабаққа қатысты сабақтың тақырыбын да оқушылармен бірге айқындауға мүмкіндік туады. Және олар үшін мынадай суреттер көрсетер болсақ сабақтың басында, сабақтың тақырыбы қандай деп сұрап, және сабақтың барысында қандай сұрақтар туындау мүмкін деген сұрақтармен оқушылардың сабаққа деген қызығушылықтарын ояту және сабақтың тақырыбын айқындаудағы көмек берілетін әдіс. Ол үшін біріншіден сұрақ қояр басында сұрақтарды жеке талқылауға уақыт берілуі қажет. Бір минут, болмаса жарты минут уақыт. Кейіннен жүппен қарастыруға болады. Бұл бағалау әдісі өте тиімді болып табылады. Бағалайтын кезде оқушылардың ой-пікірлерін тыңдау барысында өте жақсы, бұл сұрақтар нені арғырата дамытуы мүмкін, сабақтың тақырыбы қандай деп соңғы сұраққа келулеріңіз болады. Бүгінгі онлайн семинардың сабақтың тақырыбы ол 11-сыныптың 1-90-дағы С бөлімнің
Қазақстан ұлттық құндылықтар мен идеологиясы деген бөлімі бойынша Қазақстанның ұлттық құндылықтары. Оқу мақсатына келер болатын болсақ, әлемдік құндылықтар жүйесіндегі Қазақстанның алатын орның жеке болашақ идеологияның бағыттарын айқындай білу. Осы тақырыпқа сай құрастырылған жетістік критерийлері келесі дағдылар бойынша болады. Ол білу және түсіну дағдысы бойынша Қазақстанның идеологиясы мен құндылықтарына негізделген ұғымдарды анықтай біледі. Сыни ойлау және бағалау дағдысы бойынша актуальды сұрақтарға жауап бере отырып, Қазақстанның болашақ идеологиясының моделін құрастыра алады. Ең басты қазіргі әлемдегі Қазақстан пәні, Қазақстан тарихы пәнімен теңестірілген. Сондықтан 11-ші сыныптан бастап 11 мен 12-ші сыныптарда оқушылардың орыс сыныбы болсын, қазақ сыныбы болсын, қазақ тілінде өтілетін пән болғандықтан сабақтың үстінде терминологияларға өте көп мән беріледі. Мысалы, бүгінгі сабақтың терминдерге анықтама берер болса, ол екі терминдерді қамтиды, ол идеология және құндылықтар деген. Идеология дегеніміз ілім, қоғамдық сана, идеология идеялардың мағынасын зерттейтін сала. Құндылықтар объектің жағымды немесе жағымсыз жақтарын білдіретін философиялық социологиялық ұғым. Келесі тапсырмалар осы мақсатқа жетудегі іс-әрекет болып табылады. Мысалы, бірінші білу және түсіну дағдысы бойынша тапсырма. Ол ұлттық құндылықтарға нелер жататының анықтаңыздар деген тапсырма бойынша. Ұлттық құндылықтарға адамның құндылықтарына не жатады, ол оның ішінде құндылықтары қайсы. Астында көрсетілгенде, егер де кемінде 7 ұғым келтіре алатын болса, онда бағасы 7 болып табылады. 7 алмайтын болса талпынады. Келесі дағды бойынша аудио тыңдату болып табылады. Бұл онлайн Абайдың қара сөздерін бірінші сөз болып табылады. Соны тыңдаған соң оқушылар ауызша жеке сұрақтар қойылып тыңдату болады. Бұл жерде бағалау әр баланың ой пікірін білдіру, қазақтардың ұлттық құндылықтарына не жататындығын, басқа ұлттардан қандай айырмашылығы бар екенін анықтай білу. Келесі, топтық жұмыс. Көрсетілген суреттер бойынша топтардың суреттерге сай бөлінуі. Ол бірінші топ ұлттық құндылықтар тобы. Келесі топ табиғи құндылықтар тобы, үшінші топ мәдени құндылықтар тобы, төртінші топ азаматтық құндылықтар тобы.
біздің идеология қандай актуалды сұрақтар құрастырып, әр оқушыға берілетін тапсырма болып табылады. Біз кім біз? Біз қайда барамыз? Біз қандай ел боламыз? Ол үшін бізге қандай идеология мен құндылықтар керек деген сұрақтарға дәлел келтіре отырып, төрттен де көп дәлел келтіруге болады, бірақ егер де кемінде үш дәлел келтіре алса, онда бағасы жетті болып саналады. Топтың ішінде, бағана құрастырылған төрт топтың ішінде, берген философиялық сұрақтарға қатысты топ мүшелері өзара ақылдасып, өзара талқылау арқылы жауап варианттарын бейнелейді. Бейне презентацияға барлық ақпарат құралдарын пайдалануға болады. Дайындалу уақыты 5 минут, қорғау уақыты 3 минут. Соңынан жекелеген детальдардан бір тұтас бейне құрылады. Топтың ережесі. Әр топта өзіміз сабақ басталмас бұрын топтық ережені құрған болатынбыз. Бұл әр сыныптарға байланысты. Тек қана қазіргі әлемде Қазақстан ғана емес, Қазақстан тарихы бойынша да біз оқушылармен топтық ереже құрастырғанбыз. Біріншіден ол тәртіп сақтау, кезекпен сөйлеу, белсенділік таныту, сұрақтар беру және басқалардың да сұрақтарын тыңдау, жеке пікірін білдіру және басқалардың пікірін тыңдау, ұсыныстар, идеялар және пікірлерді топпен талқылау, басқаларға көмек беру және көмек сұрау, түсінбегенді топта бір-біріне түсіндіру, құнды идеяларды бағалау, топтық шешімдер қабылдауға бір пікірге келу, талқылаудың қорытындысын шығару, нанымды дәлелдер келтіру және белгіленген критерийлер бойынша адал бағалау. Топтық жұмыстың бағасына келер болсақ, әр топ өздері бағалау жүйесі бойынша құрастырылған осындай өткен жылы өткен сабақ болғандықтан бізге көрсетіліп тұрған бейнеміз бұл оқушылардың жасаған макеті болып табылады. Бұл жерде төрт топтың Қазақстан картасын төртке бөлініп, әр бұрыштарға, әр топтың өзінің бұл біз кімбіз, идеология мен құндылықтар, біз қандай ел боламыз деген сұрақтар берілген болатын бағанағы айтылғандай, осылар бойынша 3-4 дәлел келтіре алатын болсақ әр топтан, біз өзіміздің мақсатымызға жеттік деген бағаны алуға болады оқушыларға. Келесі, ол жеке жұмыс. Бұл жеке жұмысқа келер болатын болсақ, 11-ші сыныптан бастап оқушыларды сыртқы жиынтық бағалаудың бірінші емтихан жұмысы екі компоненттен тұрады. Ол A және B компоненттері. Оның бірі мәтінмен жұмыс. Оқушыларды дағдылау мақсатында жасалынады. A критерий деп аталады. Оқушыларға екі мәтін таратылады. Біреуін таңдап, үш сұрағына жауап беру қажет.
мәтіннің атауы Қазақстан идеологиясы мен құндылықтар. Жеке жұмыстың бағалау жүйесі бойынша әр оқушының 80%-дан жоғары тапсырманы орындайтын болса, кемінде 3 сұрағының 2 сұрағына толығымен жауап беріп, 3-ші сұрағына өз ой-пікірін білдіретін жерде толығымен жауап бере алмайтын болса, жетті деп қоямыз. Ал тапсырманың бірақ сұрағына жауап беріп, 2 сұрағына жауап бере алмаған оқушының тапсырмасы талпынады болып есептеледі. Оқушының дәптерінен келтірілген тапсырма бұл Қазақстандағы бағана құндылықтар мен идеологиясы деген мәтін қолдарына бөлек таратылған оқушылардың жауап беру барысы. Келесі критерий ол эссе жазу. Эссе жазу да бұл сыртқы жиынтық бағалаудың Б критерийіне жатады. Міндетті түрде 3 сұрақтың біреуін таңдап эссе жазу қажет. Ол үшін эссе тақырыптары беріледі. 3 тақырып ол неліктен идеология әрі мемлекет үшін, әрі азамат үшін маңызды деген сұрақ. Қазақстан идеологиясының басты элементтеріне не жатады және не болуы қажет. Қазақстан мемлекетімен халқының негізі құндылықтары не болып табылады және не болуы қажет деген 3 сұрақтың біреуісін таңдап эссе жазу қажет. Эссе талаптары. Біріншісі ол эссе кіріспеден тұруы қажет. Ол тақырып бойынша қысқаша мәлімдеу. Екіншісі негізгі бөлім. Негізгі бөлім ішінде факт, аргументтер қолданылады. Бағалау бөлімшесі ол үшінші. Сұрақты жан-жақты қарастыру. SWOT, PEST, GAP талдауларын жүргізе алады. Төртіншісі ол қорытынды. Рефлексия жүргізу. Бұл жеке жұмысты бағалау үшін сабақтың үстінде оқушылар жетті немесе талпынадыны сол сабақтың үстінде қорытындылау үшін өзі бағалау құрастырылған. Жұмыстармен ауысып бағалау жүргізу. Келесі. Эссені бағалау кезде эссе критерийлеріне тағы да эссе 300 немесе 350 сөзден жазылуы қажет. Әр эссе талаптарға сай болу керек. Бағана кіріспе, негізгі бөлім, бағалау және қорытынды деген бөлімдер сақталуы қажет. Әрине оның ішінде өзіндік пікірі болуы қажет. Қазіргі әлемде Қазақстан пәні сыртқы жиынтық бағалауда осы A және B критерийлер бойынша бағаланады. Сондықтан дағды ретінде әр оқушыны осы дағдыларға үйрету үшін жасалынған. Пайдаланған әдебиеттер назарларыңызға рахмет.